Asa hürmetli tındarmanlar, bugün İstanbul, Ankara, Türkiye'nin her bir kalalarından kalımdar menen bir öte mаңызды кездесүү болып жатыр. Қазақстанның тәуелсіздігінің 30 жылдығы және алаш қайраткерлері атыменен. Мен осы орайда, құрметті достар, сол 30 жылдықта, тәуелсіздікте Mustafa Şokay'dың мән маңызын атап өттім түрк тілінде. Оны қысқаша сіздерге түйіндеп берейін. Енді өздеріңізге белгілі алаш қайраткерлері Қазақстанның заманауи memlekettesinin irgetasını kalap gitti. Әсіресе Aliхан Bökeyhan осы туралы. Onun sırtında medeniyetine, til kılımına da үлкен үлестері var. Ahmet Baytursun өздеріңізде сіздер til kılımına, til terminologiyasına, grammatikaga көп үлестері бар. Міржақып Дулат қазақ ұлттық әдебиеттің қалыптасуында зор рөлі бар. Енді осы орайда Mustafa Şokay'a келер болсақ, Mustafa Şokay da benim oyumша Kazakistan'ın tevessizliğine және onun tarihine үлкен үлесі var. Kazakistan'ın tevessizlik tarihi benim oyumша Mustafa Şokay'dың atымен terеңдей түседі. Өйткені өздеріңізге белгілі алаш қайраткерлері алаш автономиясы алға тартты. Бірақ Mustafa Şokay Европаға шыққаннан кейін Kazakistan'ın tevessizliği туралы күрес жүргізді, құрметті достар. Осы орайда Mustafa Şokay'dың еңбегі зор. Мен тәуелсіздік жарияланған тұста Европада журналист болып істеп жүргенде, Европада мынандай бір жансақ көзқарас бір-екі автордың, ғалымның қаламынан шықты. Олар былай деді: қазақ халқы шопан халық, мәдениетсіз халық, тау таста жүре беретін. Бұлар тәуелсіздік деген қасиетті ұғымдың қасиетін білмейді. Бұлардың қарны тоқ, көйлегі көк болса, мәңгі бақи Совет боғауында жүре берер еді. Бірақ Совет одағы өздігінен құлап түсті. Бұлар сөйтіп тәуелсіздікке қол жеткізді деген жансақ пікір айтты. Бірақ бұл қате пікір. Тәуелсіздікке қазақтар күрес жүргізді. Бұның айғағы Mustafa Şokay. Mustafa Şokay'дың бейіті неге Қазақстанда емес, неге Берлинде деген сұрақта cevap izlese Европалық ғалымдар, онда қазақтардың тәуелсіздік үшін қандай пікір жүзінде күрес жүргізгенін көрер еді. Сонымен қатар Mustafa Şokay репрессияға алаш зиялылары, алаш қайраткерлер ішінде бірінші душар болған қайраткер. Неге десеңіз, өздеріңізге белгілі, Stalin 1925 жылы Қазақстан өлкөлік Компартия мүшесіне хат жазып, Mustafa Şokay туралы ескерту жасаған еді. Бұл деді, советтік жүйеге үлкен қауіп қатер төндіріп отыр пікірлеріменен. Оның пікірлері Қазақстанда тарап жатыр. Ақ жол газетінде оның пікірлері бар деген сияқты сөздермен Mustafa Şokayға алғашқы репрессияны бастатқан еді. Сонымен алаш қайраткерлер ішінде бірінші дүркін репрессияға құрбан болған және күшті оған қарсы үгіт насихат жүргізілген алаш қайраткері. Ол Сталинден кейін толастамады. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін жалғасып, 1960 жылдарда өздеріңізге белгілі КГБ-нің полковнигі Серік Шәкібаев үлкен Түркістанның күрегі атты кітап шығарған еді. Бұл кейін орыс тіліне де аударылды. Бұнда Mustafa Şokay Түркістан легионын құрған сатқын ретінде көрсетілді. Бірақ бұл қате пікір еді. Өйткені Mustafa Şokay өлгеннен кейін құрылды Түркістан легионы. Оның тірі кезінде Түркістан легионы жоқ. Ол қалай Түркістан легионы құрады? Бейтінде жатып. Өздеріңізге белгілі легион 42 жылы көкек айында құрылды. Mustafa Şokay болса 27 желтоқсан 41 жылы Берлинде қайтыс болды, құрметті. Оның легионға ешбір қатысы жоқ. Бұл жансақ пікір. Егер де біз қазақтар ретінде түркі дүниесінде бұрынғы советтік елдер әсіресе Ресейге Mustafa Şokay'дың легионға қарсы шыққан үшін қайтыс болған шындығын жеткізе алсақ, бүгін соны айтып жүргендер ұялып, мүмкін Мәскеуге Mustafa Şokay'дың бір ескерткішін де қояр ма еді. Сондықтан, құрметті достар, бізде де қателік бар. Biz özümüzün құндылықтарымызды, өзіміздің шындықтарын әлемге тарата алмай отырмыз, жеткізе алмай отырмыз. Bizim Қазақстан tarihçileri бүгінгі таңда алаш тарихын жақсылап шығарды, жазды.
Endi sonu elemge taratımız gerek. Bu erine tarihçilerden mindet emes. Bunu jasaytınlar yazuşular, kinogerler, senaristler, teleserial jasavşular, kendi medeniyetini istirdi. Biz budan bulay osu Kazak tarihçilerin kunduluklar elemge taratayık. Kazakistan'ın 30 yıllık tevessizliği kutlu olsun hürmetli ağayınlar. Alaş gayretgerleri de ucumaktın töründe onu olsun demekmin. Nazarlarınızga rahmet. Көп rahmet. Profesör Doktor Abdülvahap Kara'ya değerli bilgileri için çok teşekkür ederiz.